сәлем достар it универ ұйымының келесі сабағына қош келдіңіздер және біз бүгінгі сабақта оси моделін қарастырамыз бұл жерде жазылыпты оси бұл эталондық модель желілік программалық жабдықтарды құруды реттеу мақсатында және кез келген есептеу жүйлерінің әрекеттесу мүмкіндіктерін қамтамасыз ету үшін халықаралық стандарттау ұйымы ашық жүйелер әрекеттестігі эталондық моделін құрды дейді иә қазақ тіліндегі түсініктеме жақсы жазылған екен және көріп отырғандарыңыздай бұл эталондық модель жеті деңгейден тұрады олар физикалық арналық желілік көліктік сеанстық көрсетімдік және қолданбалы деңгейлер енді осы жерде қазақ тіліндегі мағлұматтар өкінішке орай бітеді ешқандай толық ақпарат алу мүмкіндігі жоқ сондықтан ағылшын тіліндегі мағлұматпен танысайық және бұл жерде берілген ма мағлұматты мен аударып қойдым ол үшін слайдқа келейін қараңыздар open systems Interconnection модель яғни оси моделі бұл әшкі құрылымы мен технологиясын ескермей телекоммуникация не езептеу жүйелерінің байланыс жасау функцияларын сипаттайтын және стандарттайтын тұжырымдамалық модель яғни бұл жалпы айтатын болсақ осы желі саласындағы барлық жүйелердің бір бірімен байланысуын стандарттайтын және сипаттайтын тұжырымдамалық модель екенін көріп отырмыз оның басты мақсаты дейді әр түрлі байланыс жүйелері стандартты байланыс протоколдарын қолданып өзара әрекеттесу мүмкіндігін қамтамасыз ету дейді жақсы олай болса ары қарай үңіліп көрейік енді бұл жерде осы ағылшын тіліндегі мағлұматты мен википедия парақшасынан қазақ тіліне толықтай аударып pdf файлға сақтап қойдым олай болса сол жердегі мағлұматқа келейік қараңыздар бұл жерде не жазылған екен оси моделі 1970 жылдары дамыды деді. яғни 1970 жылдың соңғы жылдарында яғни көріп отқандарыңыздай, бұл стандарттың туындауы және дамуы өте ерте кезеңнен уақыттан басталады және бүгінгі таңда әрине желінің көптеген өзгерістерге ұшырағаны сондай ақ көптеген жаңа технологиялар протоколдар пайда болғанын ескеру керек және жаңа жазып кеткендей бұны international Organization for Standardization, немесе iso жасап шықты дейді және қадағалады дейді жаңағы жеті лейер деңгейді көреміз олар Application layer Presentation. енді көп жағдайда шынын айту керек бұл жерде төменнен бастап жатады яғни ең төменгі деңгей Physical Layer, одан соң Data link layer network layer Transport layer session layer presentation layer және application layer енді бұл жеті деңгейді сізге міндетті түрде білу керек және аттарымен жаттап алған маңызды яғни сіз желі маманы болғандықтан осында ең бастапқы қарапайым ұғымдарды түсінуіңіз керек және олар өте қажет енді кішкене төмен түсіп осы ерекшелеп қойған жермен танысайық мысалы тарихына көз жүгіртетін болсақ бұл модельдің не үшін туындағанын көруге болады Ә, бұл жерде жазылған екен мысалы алғашқы 1970 жылдардың басында және ортасында желі саласы жалпы мемлекет қолдауымен немесе үлкен компаниялардың жеке дамытуының арқасында алға жылжыды дейді соның ішінде мысалы великобритания npl network деп аталынатын united states америка құрама штаттары арпанет деп аталынатын сондай ақ франция өзінің желілерін дамытты дейді яғни қарап отырсаңыздар әр мемлекет өзіне ыңғайлы өзінің стандарттарын өзінің протоколдарын жазып өзінің желісін дамытты дейді сол сияқты ibm компаниясы мысалы үлкен ірі компанияларда өзіне ыңғайлы желіні қалыптастырды дейді әрине бұл бізге қиындық туындырады осындай әртүрлі яғни бір бірімен байланыс жасау қиын модельдерді протоколдардың барлығын біріктіру мақсатында яғни олардың бір бірімен жұмыс жасауын қамтамасыз ету мақсатында осы оси деп аталынатын стандарт туындады дейді және оның басты мақсаты it индустриядағы барлық қатысушылардың бір стандартқа бір яғни келісімге келуін қамтамасыз ету болды дейді соның арқасында мультивендор яғни әртүрлі шығарушы компаниялардың бір бірімен байланысып жұмыс жасай алуын қамтамасыз ету басты мақсат болған екен мысалы деп жазған екен өте ірі ұйымдарда әртүрлі хаттамалар әртүрлі құрылғылар әртүрлі желі шешімдері қолданылды дейді соның арқасында ол жерде байланыс өте күрделі болды дейді сондықтан 1980-90 жылдары инженерлер ұйымдар сондай ақ тіпті мемлекеттер дейді осындай бір стандарттың пайда болуы және осының бәрін қалыпқа келтіру маңызды екенін түсінді дейді сондықтан осы оси моделі туындады дейді тағы бір нәрсе айта кету керек оси моделі 1980 жылдары дамыды дейді және де бүгінгі таңда желі стандарттары жаңарып өзгергені белгілі сондықтан tcp ip деп аталынатын екінші желі стандарты да модель үлгісі пайда болды дейді және бұл жерде жазыпты оси моделі негізінен бүгінгі таңда жалпы желі туралы оқу сондай ақ оны құжаттауда өте маңызды дейді және әлі күнге дейін өте қолданылады иә бұл рас желі инженерлері оси моделін білуі керек және ол жердегі әрбір деңгейді олардың не үшін солай аталғанын сол жердегі протоколдарды білу өте маңызды сондай ақ кейбір инженерлер айтат дейді оси моделі бүгінгі таңда да клауд компьютингке байланысты қолданылса болады дейді ал кейбір инженерлер айтады дейді оси моделі бүгінгі таңда желі стандарттарын толықтай қамти алмайды сондықтан оның орнына оңайлатылған басқа стандарттар мысалы tcp ip стандартына көшкен дұрыс дейді яғни осындай әртүрлі пікірлер де таластар да болып жатады екен алайда менің айтқым келетіні оси моделін бізге білген өте қажет және оны сіз білуіңіз керек себебі жоғары деңгейдегі кітаптар видеоматериалдар, материалдар жалпы желі мамандарының сөйлесу тілі осы оси моделінің негізінде жүреді және жазған екен оси моделі бүгінгі таңда мысалы major advance дейді яғни бұның осы Network концепцияларын желі жалпы терминологияларын желі ұғымдарын оқыту мақсатында алатын орны өте ерекше олай болса осы жерден тоқтатайын және мен слайдқа келіп ары қарай жалғастырайық енді сіздерде мүмкін сұрақ туындауы мүмкін осы желі үлгісін мен білуім керек пе және не үшін қажет деген сұрақ туындаса мен сіздерге айтамын бұл міндетті түрде қажет яғни осы моделінің әр деңгейін сондай ақ ол жердегі протоколдар бастапқы деңгейде қазір танысыңыздар оны біліңіздер содан соң мен сабақтың екінші бөлімінде практика түрінде көрсетемін қазір біздің сабақ көбісі теория мағлұматтар болады және екінші бөлімінде оның барлығын сіздерге мен яғни шын өмірде мысалы қазір симуляция жасаймыз компьютерлерді қосамыз және осы оси моделінің жұмыс жасауын көреміз сондай ақ оси моделі ең қарапайым екі құрылғы компьютерді мысалы жалғасақ желі арқылы немесе бүкіл интернет торабы осы оси моделінің негізінде жұмыс жасайды және достар естеріңізге сақтаңыздар бұл тұжырымдамалық модель яғни оси моделі ол тұжырымдамалық деп айтып отыр яғни тұжырымдама деп отырғанымыз нақты әлемдегі заттардың абстракциясы яғни бұл модель шын өмірде нақты қолданылу деген қатып қалған заңнама жоқ тек қана жалпы желі саласын абстракциясы жасап бізге жеңілдетуге мүмкіндік береді және абстракция деген не деген сұрақ туындаса сіздер өздеріңіз мына жерде қазір паузаны басып тоқтап ә, берілген анықтамамен оқып таныссаңыздар болады және жазып кеттім оси моделі және TCP ip модельдері олар да жай қарапайым үлгі модель яғни бұл бізге жалпылама нұсқау береді бағыт бағдар береді желі саласындағы көптеген терминдерді концепцияларды технологияларды осы үлгілерге байланыстыра отырып талқылаймыз оқимыз және жұмыс жасауға мүмкіндік аламыз ең жоғарғы деңгейдегі құжаттар кітаптар және құрылғылар осы үлгіге байланысты талқыланады сондықтан бұл желі мамандарының байланыс үлгісі ретінде де жүреді және ол сізге шын өмірде мысалы тез ақаулықтарды табуға және жоюға көмектеседі яғни сіздер оси моделін бір рет оқып түсініп алған соң оны күнделікті өмірде мысалы ойланбай қолданып жатасыздар және де осы үлкен желілерде ақаулық туындаған кезде оси моделінің деңгейлерін білсеңіз қай деңгейде мәселе туындады ақау туындады сол деңгейге байланысты күшіңізді салып тез шешуге мүмкіндік аласыз олай болса келесі слайдты көрейік оси моделі оси жеті қабатты моделінің әрбір қабаты компьютерлік желідегі маңызды функцияны атқарады яғни бұл жерде айтқысы келіп отырғаны әрбір деңгейдің осы желіде алатын өзінің маңызды функциясы бар және әрбір деңгейде жұмыс жасайтын қаттамалар сол функционалардың жұмыс жасауына шешім ұсынады дейді яғни әр деңгейде өзіне тиесілі хаттамалар протоколдар бар екенін көріп отырмыз енді хаттамалар немесе протокол деген не деген сұраққа келетін болсақ мына жерде қате жазылған екен бұл аппараттық және бағдарламалық жасақтама жасаушыларға белгілі бір деңгейде дұрыс жұмыс істейтін құрылғылар мен қосымшалар жасауға мүмкіндік беретін нақты анықталған заңнамалар ережелер стандарттар мен процедуралар жиынтығы дейді енді протокол дегенді өзінің орыс тілінде айтып отқандай яғни протокол дегеніміз ол өзінің аты айтып отырғандай бұл заңнамалар ережелер стандарттар мен процедуралар жиынтығы жалпы мынау былай жасау керек деген бір заңнама құжаттама болса және сол негізінде кез келген құрылғы немесе кез келген шешім жұмыс жасайтын болса осы протоколдың негізінде жұмыс жасап тұр деп айта аламыз және төменде жазылыпты osi жеті қабатты моделі модульдік дизайнды қолдайды яғни әр қабаттың басқа қабаттардың жұмысына онша қатысы жоқ немесе барынша қатысы жоқ етуге тырысады да. яғни физикалық деңгейде жұмыс жасайтын хаттамалар құрылғылар барлық желі шешімдері келесі деңгеймен барынша байланыс жасамауға тырысады мысалы data link layer network layer яғни мысалы физикалық деңгейде көптеген стандарттар болады және жоғары деңгейдегі протоколдар оған қарамай жұмыс жасай береді яғни олардың бір біріне қатысы жоқ мысалы физикалық лэйер деп отырғанымыз олар кабельдер мысалы кабель бізде ethernet сым кабелі болуы мүмкін немесе оптикалық кабель болуы мүмкін немесе біз wi мен таратуымыз мүмкін яғни физикалық деңгейдің жұмыс жасау принципі ол жерде қолданылатын хаттама шешім қандай екеніне қарамастан жоғары деңгейдегі бағдарламалар одан тәуелсіз жұмыс жасауға тырысады мысалы қараңыздар мен мысалы қазір wi мен отырмын бірақ менде интернет жұмыс жасап отыр яғни браузер бұл менде application қосымша ол төменгі деңгейдегі осы ақпарат алмасудың интернеттің қалай жұмысына қар, жұмыс жасауына қарамайды менде Google браузері қазір веб парақшаларды ашып жұмыс жасай береді яғни бір деңгейдің бір деңгейге байланысы аз сондай ақ мен мысалы кабель қосатын болсам бұл жерде кабельмен де менде интернет жұмыс жасайды және тағы да интернет Google Chrome менде жұмыс жасап тұра береді яғни осы бір деңгейлер алдыңғы деңгейлерге бір бірімен байланысы жоқ өтуге тырысады енді мен қазір сабақтың келесі бөлімдерінде практикалық бөлімінде осы gns үш яғни желіні симуляция жасауға мүмкіндік беретін бағдарлама сондай ақ желіні тексеруге анализ жасауға мүмкіндік беретін wireshark бағдарламасын қолданамын және әр деңгейді жеке талдауға тырысып көреміз енді мына жерде Википедия парақшасында осы жалпы протоколдардың тізімін келтірген екенмін яғни қараңыздар бізде жеті деңгейде бар десек онда желі протоколдары міне тағы да бірнеше топқа бөлінген соның ішінде бізді қызықтырып отырғаны мысалы оси протоколдары яғни мен оси протоколдарын ашып қарап көрейін әр деңгейді көреміз кішкене төмен түсемін және осы протоколдарды қазір байқап көреміз достар маған бізге керегі мынау екен яғни List of network Protocols. желі протоколдары соның ішінде оси моделі олай болса википедия парақшасын ашып көрейін және бұл жерде тізімді көреміз яғни қараңыздар бірінші деңгейде жұмыс жасайтын протоколдар стандарттар тізімі соның ішінде physical layer яғни физикалық деңгейдегі Ethernet стандарты сол сияқты isdn стандарты T1 стандарты Frame relay стандартын көріп отырмыз яғни бұл жердегі мынаның барлығы осы бірінші деңгейде физикалық деңгейде ақпарат қалай тасымалдауын анықтайтын хаттамалар заңнамалар деп айтсақ болады сол сияқты екінші деңгейдегі оси моделінде жұмыс жасайтын төмен жақтағы протоколдарды көріп отырмыз және олардың да саны өте көп екенін байқайсыздар мысалы соның ішінде irp протоколы сондай ақ CHAP, cdp протоколы ең үлкен ең жиі қолданылатын хаттама заңнама Ethernet протоколын көріп отырмыз сол сияқты фрейм релей сымсыз байланыс протоколы local линк дейді яғни қарап отырсаңыздар мына жерде керемет осы протоколдардың тізімдерін көреміз мысалы point to point тoкенринг яғни осындай стандарттар екінші дата линк лейерде ақпараттың қалай тасымалдауын анықтайтын сипаттайтын құжаттар заңнамалар протоколдар деп айта аламыз одан кейін одан жоғары деңгейлер мысалы екінші екі жарым дегенде кейбір протоколдар бар соның ішінде мысалы mpls irp деген стандарттар көріп отырсыздар алайда біз қазір осы екі жарым деп яғни екі деңгейдің арасындағы протоколдарды стандарттар жоғары деңгейдегі маман болғанда жоғары деңгейдегі желі инженері болған кезде танысасыздар сондай ақ үшінші деңгейдегі стандарттар протоколдарды көреміз және бұл жердегі ең үлкен протокол интернет протоколы екенін бірден айта кету керек одан кейін жоғары деңгей транспорт лейердегі протоколдар тізімі бесінші сесшн лейердің протоколдары алтыншы деңгейдің протоколдары сондай ақ жетінші application laрде жұмыс жасайтын протоколдар және оның кейбіреуі мысалы HTTP, бұл интернетте веб браузерде жұмыс жасауға мүмкіндік береді сол сияқты pop 3 және айма протоколдары почтаның жұмыс жасауына мүмкіндік береді DHCP, ftp протоколдары telnet ssh протоколдары яғни қарап отырсаңыздар әр деңгейдің өзіне тиесілі әр деңгейдің өзінің функциясына сай жұмыс жасауға мүмкіндік беретін протоколдардың бар екенін көріп отырмыз олай болса олардың барлығымен болашақ сабақтарда танысамыз және қандай жұмыс атқарады не істейді сондай ақ протоколдардың порттары болады олар не үшін қажет оның барлығы осы сабақ сериясында қарастырылады енді достар білем бұл жердегі берілген ақпарат кішкене көп және де детальды болуы мүмкін сіздерді қорқытуы мүмкін алайда еш уайымдамаңыздар біз қазір былай жасаймыз осы оси модельдерін талқылауды бастаймыз және де ең төменгі деңгей бірінші екінші деңгейдегі технологияларды протоколдарды біз шын өмірге қатыстырып отырып қарайық содан кейін бізге протоколдар түсінікті болады деген ойдамын достар ол үшін біз былай жасайық жергілікті желідегі екі компьютердің ақпарат алмасу кезіндегі жағдайды қарастырайық яғни Ә, ол ақпарат кез келген ақпарат болуы мүмкін мысалы орт құжаты немесе фильм сондай ақ видео файлдар немесе ойын болуы мүмкін яғни қараңыздар мысалы бізде үйде немесе офиста екі осындай әріптес отыр дейік және олардың алдында екі дербес компьютер тұр көріп тұрғандарыңыздай және ол желіге жалғанған енді бір қызметкер бізде екінші әріптесіне бір орд документті немесе бір файлды бергісі келіп отыр осы кезде желі қалай жұмыс жасайды және ол жердегі оси моделі қалай қолданады. осыны талқылап көрейік қараңыздар бұл жердегі екі компьютер желіге жалғанған және мына жерде бізде свитч немесе коммутатор тұр деп айта аламыз және сіздер осы жерге ғана қазір назарларыңызды аударыңыздар осы офистің бір кабинетінде тұрған көп жағдайда серверлік кабинетте тұратын осы бізде switch болады немесе хаб болады және де осы хабқа біз Ethernet кабельдің көмегімен екі компьютерді жалғаймыз және оны көбіміз үйде де көріп жүргенімізге сенімдімін және Ethernet кабельді жалғайтын компьютердегі бізде карта ол бізде сетевая карта болады немесе желі картасы және оның Ethernet порты бар екенін көріп отырсыздар енді мен бұл жерде Ethernet деген сөзді көп айтып жатырмын және Ethernet деген осы физикалық деңгейде қолданылатын стандарт болып келеді және эзернетті келесі сабақтарда қарастырамыз яғни бұл жерде түсінікті деген ойдамын схема өте оңай ба. екі компьютерді аламыз кабельді пайдаланып свитчке жалғаймыз және де екі компьютердің арасында байланыс ұйымдастырамыз олай болса ары қарай талқылауды ба жалғастырайық және компьютердегі осы желімен байланыстыратын ең басты құрылғы бұл желі картасы екені түсінікті яғни кабельдің жалғанатын желі картасы маңызды қызметті атқарады олай болса осы желі картасын талқылайық Network Interface Card немесе желі картасы желідегі әрбір құрылғыны дұрыс тауып ақпаратты дұрыс құрылғыға жеткізуде маңызды жұмысты атқаратын құрылғы болып саналады Ә, және белгілі көбіңізде компьютерде мысалы осы желі картасы чип ретінде бірден орнатылады алдыңғы заманда осындай бөлек карта жүргі, карта ретінде жүргендіктен осылай атап кеткен яғни желі картасы деп ә, сіздер ол неге карта деп аталынады деп таңғалмаңыздар сондай ақ сымсыз байланыс телефонда мысалы карта мүлдем жоқ бірақ ол жерде wi fiмен жұмыс жасайды ол жағдайды біз қазір қарастырып отырған жоқпыз біз. біз қарапайым екі компьютердің қарапайым желіде қосылу мәселесін қарастырудамыз енді желі картасының ROM чипінде яғни мына жерде Read Only Memory чип болады және осы жерде микробағдарлама болады және сол микробағдарламада 48 биттік MAC адрес контроль адрес немесе яғни Media Access контроль адрес немесе MAC адрес деп аталынатын ақпарат жазылады яғни назар аударыңыздар желіге қосылатын кез келген құрылғыда MAC адрестің болуы міндетті сондай ақ бүкіл әлемдегі екі желі картасында бірдей мак адрестің болуы ешқашан мүмкін емес неге деген сұрақ туындайтын болсақ қазір осы төменгі ақпарат оны түсіндіреді яғни қараңыздар желі картасын жасайтын компания Institute of electrical and Engineering ой electrical and electronics Engineers немесе IEEE деп аталынатын ұйымға байланысады және де рұқсат алады осы MAC адрес жалпы 16-лық санақ жүйесінде жұмыс жасайды немесе оны хексадесимал деп айтып жатамыз және де мынандай форматта жазылады яғни мынау 16-лық санау жүйесінде жазылған MAC адрес және бұл MAC адрестің алғашқы 6 саны осы желі картасын шығарушы ұйымға ай triple басқару компаниясы арқылы тағайындалады мысалы үлкен желі картасын шығарушы компаниялар болуы мүмкін fox Foxconn болуы мүмкін немесе hp Dell, сол сияқты кез келген құрылғыны шығару барысында желі картасын бірге шығаратын компаниялар IEEE-ге байланысып MAC адрестің алғашқы алты санын алады және оны organizationally unique identifier немесе OUI деп атайды деп жазылған екен яғни MAC адрестің алты саны бұл өте үлкен ірі компанияларға беріледі одан кейінгі соңғы алты саны бұл шығарушы компания тағайындаған сериялық номер және көп жағдайда оны девайс id деп атап жатады дейді тағы да түсіну керек бір компания өзіндегі сериялық номерлерді ешқашан қайталамайды яғни бұл түсінікті болды деген ойдамын кез келген компанияға уникалды алты сан берсе бастапқы және одан кейінгі алты санды сериялық нөмірді компания өзі ерекше тағайындайтын болса әрине мак адрестің қайталануы мүлдем мүмкін емес енді миллиардтан бір жағдай болып қалуы мүмкін әрине бірақ оны сіздер шын өмірде кездестіру өте күрделі яғни мак адрестер бұлар әр құрылғының желі картасына желі желіге жалғанатын құрылғының уникалды физикалық адресі деп айтамыз оның физикалық болуында мен сіздерге түсіндіріп кетемін яғни қараңыздар мына жерде мысалы осы желі картасының портында мак адрес физикалық түрде мөр ретінде түр жазылады және ол өзгертілмейді енді әрине бұл жерде чиптің бар екенін түсіндікті сондай ақ физикалық құрылғы болғандықтан физикалық мына жерде жазылып қоятынын да айтқым келеді достар сіздерге 16-лық санау жүйесі кішкене түсініксіз болып жатса және мак адрестердегі жазу кішкене түсініксіз болып жатса онда әзірге тоқтай тұрыңыздар яғни мен басқа бөлік сабақ жасаймын және ол бізде хексадесимал санаудың 16-лық жүйесі деп аталынатын сабақ болады және біз сол жерде mac адрестегі әрбір әріптің және де сандардың қалай binary және біздің өзімізге ыңғайлы 16-лық санақ жүйесінде түсіндірілетінін көрсетемін яғни 16-лық санақ жүйесі ондық санақ жүйесі бұл да желі мамандары үшін өте маңызды олай болса хексадесимал сабағында осы мәселені түсінуге тырысамыз алайда бірден айта кететін нәрсе 16-лық санақ жүйесінде қараңыздар қолданылатын мәндер 16 мән соның ішінде мысалы 9-ға дейін сандар қолданылады ары қарай латын әріптері қолданат a b c d e f яғни осы сандарды көрсеңіздер онда ол хексадесимал мәндерді білдіреді енді сабақты ары қарай жалғастырайық бұл жерде жазылған екен осының барлығы енді қалай жұмыс жасайды дейді екі компьютер қалай сөйлеседі біз енді коммутаторды алдық оған кабельді жалғадық және кабельдің екінші ұшын компьютерге жалғадық осының барлығы қалай жұмыс жасайды бір бірімен қалай екі компьютер сөйлеседі дейді бұл жерден не көреміз демек компьютер әлеміндегі барлық ақпарат бинарой екілік санақ жүйесінде беріледі яғни оны жаңа айтқан жоқпын бірақ қараңыздар 16-лық санақ жүйесін жалпы ондық санақ жүйесін қолданғанмен бір нәрсені біз түсінуіміз керек компьютерлер әлемі тек қана биттерді ғана түсінеді яғни 0 және бір деген мағынаны және компьютерлер әлеміндегі сіздің ақпаратыңыздың сақталуы оның таратылуы тек осы бар немесе жоқ нөл немесе бір сондай мағыналарды білдіру арқылы компьютер ақпаратты алмасады және сақтайды енді кез келген тасымалдау құралында беріліп жатырған ақпарат нөл немесе бір деп елестетсек болады дейді ол қалай мысалы эзернет кабельде тоқтың бар болуы немесе жоқ болуы ол нөл болуы мүмкін бар болса а жоқ болса нөл болады бар болса әрине бір болады немесе оптикалық кабельде жарықтың бар болуы бір жоқ болуы нөл деген мағынаны береді және біздің желі картасы осы екілік санақ жүйесіндегі ақпаратты тоқ бар не жоқ деп қабылдап оқиды шын өмірде желі картасының сигналды қабылдау және оқу жұмысы өте күрделі бірақ та біз бұл жерде жалпы жұмыс істеу принципін білсек жеткілікті және мен оны сіздерге қазір көрсетемін және осы желі картасына немесе желіге оцилограф деп аталынатын құралды қоссаңыздар ол жерде тоқ көзінің өте әлсіз бірақ та өте жылдам өзгеріп тұрғанын көресіздер және тоқ көзінің өзгеріп тұрғаны оцилографта мынандай тербеліс туындатады яғни жоғары көтеріледі сигнал одан соң төмен түседі көтеріледі түседі және біз бұны бір көтерілген кезде төмен түскенде нөл деп елестетсек болады яғни сигналдың тоқтың қуаттың кішкене осындай тербелісі сигналдың бар жоқ немесе нөл бір деген ақпаратты компьютерге жеткізеді жақсы достар бұл жерге дейін түсінікті болды деген ойдамын олай болса ары қарай жалғастырайық қараңыздар екі компьютердің арасында мысалы біз үлкен фильмді немесе үлкен файлды бір біріне лақтыратын болсақ оны нөлмен бірге әрине кабельге беру үшін айналдыру керек олай болса ол қалай іске асады деген жұмысқа келетін болсақ ә, файлды үлкен күйінде әрине бірден лақтырып жібере алмайды сондықтан оны барлық желілер физикалық қабатта қозғалатын кез келген нәрсені яғни ақпаратты фрейм деп аталынатын дискретті бөліктерге бөлу арқылы жібереді яғни үлкен файлда фрейм деп аталынатын кішкентай нөл бірден тұратын кішкентай бөлшектерге бөледі және желі картасы одан кейін кабель содан соң екінші компьютерге ақпаратты береді ал бұл фрейм деп отырғанымыз PDU, яғни протокол Data юнит деп желі әлемінде айтады қарапайым тілмен айтатын болсақ фрейм деген желі бойымен қозғалатын мәліметтердің бір бөлігіне арналған контейнер яғни физикалық деңгейдегі ақпаратты фрейм деп атаймыз достар енді Пидиу-ге кішкене ақпарат бе беріп кетейік оны мен википедия парақшасынан алдым қараңыздар телекоммуникация әлемінде пиdю деп отырғанымыз яғни Protocol Data Unit ол компьютер желісіндегі байланыс құрып тұрған құралдар арасындағы тасымалданатын ақпараттың бір жалғыз бөлшегі яғни жаңа айттық қой мысалы орт документті бірден компьютер беріп жібере алмайды оны өте кішкентай бөлшектерге бөледі яғни нөлдер мен бірлердің тізбегі десек болады және соның ең кішкентай бөлшегі жалғыз бөлігі пидю деп аталынады пидю протоколға байланысты басқару ақпаратын және қолданушы ақпаратын қамтиды дейді және әр деңгей өзінің ақпарат алмасу типі және режиміне бейімделген қаттаманы қолданады дейді мысалы деп жазылып кеткен екен қараңыздар Transmission Control протокол яғни бұл транспорт лэйерде жұмыс жасайтын протокол ол пиддың өзінің яғни ақпаратты бөлшектеуінде сегмент деп аталынатын сегмент деп аталынатын терминологияны қолданады ал интернет лейер, яғни neтwoрк лейер, үшінші деңгейде жұмыс жасайтын интернет протокол пакет деп аталынатын ең кішкентай бөлшекті қолданылады және пакет сегмент деген бізге кішкене түсініксіз болуы мүмкін оны алдыңғы слайдтарда көреміз олай болса келесі слайдқа көшейік қараңыздар мысалы фрейм нестейді, істейді яғни ең төменгі деңгейдегі осы Физикал және data link лейерде жұмыс жасайтын фрейм ақпараттың ең кішкентай бөлшегі бұл ақпарат пен деректерді инкапсуляция жасайды яғни өзінің ішіне салып алады яғни біз орт документті мысалы немесе фильмді өте кішкентай бөлшектерге бөлеміз және осы фрейм деп аталынатын контейнердің ішіне салып тастаймыз яғни фрейм ақпаратты нөлдер мен бірдерді өзіне қоршап ішіне салып алады және өте көптеген фреймдер арқылы бөлшектеп файлды біз жібереміз біздің желі картамыз осы фреймдерді жасайды және жібереді алады және оқиды яғни екі компьютердің арасындағы желі картасы осы ақпараттарды өте кішкентай бөлшектер фреймдерге бөлу арқылы бір бірімен ақпарат алмасады да және төменде жазылып кетті мысалы әртүрлі әр әртүрлі әр фрейм типтері қолданылады дейді мысалы local area Network, жергілікті желідегі фрейм интернетте немесе White area Networkте қолданылатын фреймдерден басқаша болуы мүмкін әрине түсінікті мысалы бір желідегі барлық Network интерфейс карттар яғни желі карталары бірдей фрейм түрін қолдану керек дейді әйтпесе олар басқа желі карталарымен байланыс орната алмайды яғни бұл жерде түсінікті деп ойлаймын яғни біздің екі компьютердің желі картасы бірдей фреймді жұмыс жасау керек бір стандартпен бір протоколмен жұмыс жасау керек сондықтан жергілікті желіде олар ақпарат алмасуға мүмкіндігі болады енді ары қарай танысуды жалғастырайық енді осы біздің жергілікті желідегі компьютердегі желі картасы фреймді қайда жіберемін деген кезде mac адрес басты рөлге шығады яғни қараңыздар біздің компьютерде осы желі картасында Ethernet фреймі пайда болды және бұл жерде нөл мен бірдер деп айтсақ болады Ал, алайда сызба түрінде сурет түрінде көрсеткен кезде осылай квадратты сызба түрінде беретініміз түсінікті яғни қараңыздар мына жерде дата деп отырғаны ол біздің фильм немесе орт құжатының бір кішкентай бөлшегі нөл мен бірлер болады сондай ақ Destination MAC адрес деп отырғанымыз біздің баратын компьютердің желі картасының MAC адресі Source адрес деп отырғанымыз жіберуші желі картасының MAC адресі және сондай ақ осы фреймде фреймнің типі және оның ұзындығы да бар екенін көріп отырсыздар сондай ақ преамбл және де fcs деп аталынатын фреймнің құйрығы бар екенін көріп отырсыздар және оның барлығы не беретінін келесі слайдтан көреміз Destination MAC адрес деп отырғанымыз желідегі қай құрылғының портындағы MAC адреске жіберемін деген сұраққа жауап береді ал Source MAC адрес бұл әрине жіберуші желі картасының MAC адресі Type және қа келетін болсақ бұл жерде фреймде не инкапсуляция жасалғаны көрсетіледі яғни фреймнің типі және оның ұзындығы қандай екенін білдіреді дата деп отырғанымыз жаңа айтып кеткендей негізгі біздің дирек ақпаратымыз және оның барлығы нөл мен бір түрінде берілетіні белгілі яғни мына жерде бірнеше нөл мен бірлер болады және оның белгілі бір ұзындығы болады оның типі болады және келесі біздің құрылғы осы нөл мен бірлерді өзіне қажетті файлға айналдыра алады сондай ақ мына жерде фреймнің соңында көретін фрейм check sequence деген бұл арнайы бөлік Cycling Redundancy Check немесе crc деп аталынатын екілік есептеу жүйесін қолданып ақпараттың дұрыс жеткендігін қадағалайды дейді яғни фреймнің соңында тағы нөлдер мен бірдің белгілі бір қатарда белгілі бір тізбекте орнатылуы осы фреймнің толық дұрыс жеткенін білдіреді бұл жерде айта кететін нәрсе осы фреймді біз тағы да ойша үш секцияға бөлсек болады дейді оның ішінде хедер деп отырғанымыз бұл жерде MAC адрес сондай ақ таp lengді айтамыз яғни бұны біз фреймнің басы деп айтсақ болады ал пайдалы жүктеме ол бізде дата яғни дерек оны біз Payload деп айтамыз ал фреймнің соңы немесе құйрығы деп айтсақ болады оны ағылшын тілінде трейлер деп айтамыз енді келесі слайдқа төмен түсіп көрейік не жазылған екен яғни бұл жерде жазылыпты фрейм өзінің ішіндегі ақпарат қандай ақпарат екеніне мүлдем қарамайды дейді яғни ол жерде word құжаты ма немесе кино ма ол фреймді мүлдем қызықтырмайды ол ақпаратты нөл және бір түрінде өзінің ішіне инкапсуляция жасап салып алады және оның ең басты мақсаты әрине бұл жерде жеткізу яғни бұл жерде жазылған екен оның бар атқаратын жұмысы сол ақпаратты дұрыс жеткізу жалпы ақпарат нөл мен бірлер екенін ұмытпауымыз әрқашан қажет және осы келген ақпараттар яғни нөл мен бірлерді бізге түсінікті қажетті мағлұмат ету жұмысы өзге жоғары деңгейдегі протоколдардың бағдарламалардың жұмысы деп жазылған екен яғни қараңыздар мен мысалы интернет парақшасында кез келген парақшаны ашатын болсам бұл жерде маған әдемі презентация жасап application layer яғни менде браузер барлығын ақпаратты дұрыс беріп отыр мен веб парақшаны көріп отырмын алайда бұл ақпараттың кабельдермен нөл және бір түрінде келетінін біз әрқашан ескеруіміз қажет сондай ақ фрейм өзінде неше бит неше байт ақпарат ұстайды деген сұраққа келетін болсақ онда бір фреймнің ішінде 1500 байт ақпарат жүреді яғни мына жердегі фреймде бір жарым байт немесе оны біз 8-ге көбейтсек соншалықты бит бар екенін көреміз және бұл жерден түсінетіміз, барлық ақпарат осы фреймге сиятындай бөліктерге бөлінеді кез келген файл бөлшектенеді және жеткен соң қайта құрастырылып жиналады яғни бір компьютер фреймге бөліп көптеген ақпараттарды кабельмен нөл және бір түрінде жібереді қабылдап алушы компьютер оны қайта құрастырады және ақпаратты бізге көрсетеді олай болса келесі слайдты көрейік бұл жерде не жазылған екен мен қазір мына нәрселерді сіздерге түсіндіріп кетейін яғни Switch және хаб дегенді көбіміз білеміз деген ойдамын Switch-тің басты жұмысы осы кабельдерді компьютерлерді өзіне қосады және келген сигналдарды дәл керекті компьютерге құрылғыға жіберіп отырады сондай ақ фреймдегі фрейм Check Sequence немесе fcs бұл арнайы бөлік яғни cycling redundancy check деп аталынатын екілік есептеу жүйесін қолданып ақпараттың дұрыс жеткен екенін қадағалайтын фреймнің бөлшегі және оның жұмыс істеуі есептеуі өте күрделі болуы мүмкін бірақ біз оған қазір үңілмейміз тек жалпы ақпаратты түсіну керек және бродкаст сондай ақ мак адрестің осы броудкастын мен қазір сіздерге практикалық өмірде көрсетемін олай болса келесі слайдты көрейік бұл жерде көретініміз осы екі компьютердің арасында ақпараттың алмасуы яғни фреймнің бір компьютерден екінші компьютерге тасымалдануын қарапайым айтатын болсақ онда біз талқылаған жаңағы қадамдар қарапайымдатылған жіберу қабылдау процесі жіберуші операциялық жүйе желі картасына деректі береді желі картасы дирекке қосымша ақпараттарды жалғап фрейм жасайды яғни жаңағы fcs сондай ақ MAC адрес осының барлығы network интерфейс картасы жалғайды және фрейм жасайды дейді және желі картасы фреймге өзінің және қабылдаушы желінің MAC адресін жазады дейді ә, басқа құрылғының MAC адресі арнайы бақытталан кез бақытталан кез келген фрейм яғни қараңыз бір компьютер басқа құрылғының mac адресіне арнайы бағыттап бірден фреймді жіберетін болса бұл сигналды Unicast сигнал деп атайды депті де. коммутатор және хаб broadcast сигнал жіберіп керек құрылғыны тауып алады дейді енді оны қазір мен сіздерге көрсетемін бұл жердегі ақпарат кішкене түсініксіз болса практикалық сабақтың екінші бөліміне назар аударыңыздар қабылдаушы желі картасы келген фреймдегі барлық ақпаратты алып тастайды және де бұны капсуляция деп айтады және деректі яғни ақпаратты операциялық жүйеге береді дейді және біздің талқылаған барлық ақпарат бұл желі картасының төменгі дата линк лейері болатын яғни физикалық сондай ақ дата линк лейері енді бұл жерден байқайтынымыз осы физикалық лейер яғни қарапайым осы шын өмірде көрінетін физикалық құрылғыларды яғни ол жерге кабельді жатқызсақ болады сондай хапты хабты бірінші физикалық деңгейге жатқызамыз ал екінші деңгейдегі құрылғылар бұлар MAC адреспен жұмыс жасайтын құрылғылар соның ішінде switch коммутатор және де желі картасы осы екінші физи... data link layer яғни оси моделінің екінші деңгейіне жатады сондай ақ бірден ескерте кететін нәрсе data link екінші деңгейде logical link Control, сондай ақ Media access Control, осы екі тағы да немесе бір деңгейдің ішіндегі тағыда да деңгейге деп айтсақ болады Mac адрес деп отырғанымыз әрине бұл жерде жаңағы физикалық адрес ал logical link Control деген бұл ақпараттың дұрыс жеткізілуін қамтамасыз ететін логикалық байланыс достар біз олай болса осы оси моделінің басқа деңгейлерінде ары қарай тез талқылап кетейік және мен оны қазір барлығын шын өмірде осы симуляция жасап көрсетемін келесі бізде үшінші деңгей та одан бұрын осы үшінші мен жетінші деңгейлердің арасы не үшін қажет және осы модельдегі әр жоғары деңгейлер не қызмет атқаратынын қазір кішкене айтып кету керек яғни қараңыздар физикалық деңгейде осы кабель мен свитч бізге екі құрылғыны қарапайым құрылғыны қарапайым желінің жұмыс жасауы үшін жеткілікті болуы мүмкін алайда үлкен желілер бар екенін біз ескеруіміз керек яғни үлкен ғаламтор интернет сондай ақ кәсіпорындарда осындай бірнеше көптеген құрылғылар болады ол жерде үшінші деңгейдің свитчтері болады сондай ақ роутерлер болады және де дата центрлер болады осының барлығын жалғап ол жердегі ақпарат алмасу үшін бір физикалық кабель сондай ақ мак адрес жеткіліксіз болады ол жерде келесі деңгейлер жұмысқа қосылады оны біз қазір талдаймыз қарапайым кабель мен свитч не үшін жеткіліксіз деген сұрақ туындайтын болса үлкен желілер үшін бұл жеткіліксіз жарамсыз себебі жергілікті желіде яғни свитч пен компьютердің арасында broadcast деп аталынатын сигнал бар оны біз жаңа хxдесимал 16-лық 16 санақ жүйесінде өңкий F түрінде береміз және broadcast бұл өте үлкен проблема барлық желіні ethernet технологиясымен байланыстыру мүмкін емес деп айтылған екен яғни әрине түсінікті мысалы менің үйімдегі компьютерді сіздің үйіңдегі компьютермен Ethernet кабельмен бірден жалғай салу мүлдем мүмкін емес себебі әрине бұл жерде ә, мыңдаған миллиондаған километр қашықтық бар екенін ескеру керек сондықтан бұл жерде бізге үлкен деңгейдегі келесі технологиялар келеді көмекке яғни бұл жерде ең үлкен желі мысалы интернет байланыс түрлері және құрылғылары мыңдап саналатын технологияларды қолданып сізбен байланыс жасаймыз сондықтан осы жердегі алғашқы қарапайым деңгейдегі шешімдер бізге жеткіліксіз болады және де біз mac адресті үлкен желілерде қолдана алмаймыз деген екен иә яғни біз үлкен кәсіпорындық деңгей немесе үлкен бір ұйым болсын немесе бүкіл әлемдік интернетті алатын болсақ оның барлығын бір свитчке бір құрылғыға қосу мүлде мүмкін емес ал оны қосу мүмкіндігі болғанның өзінде ол жерде броудкасттың бар екенін ескеру керек яғни бұл тынымсыз сигнал компьютерлер әрқашан өзімен байланысты іздеп отырады сондықтан ол жердегі осындай ақпараттың сигналдардың бір бірімен соқтығысуы қақтығысуы ол жердегі кептелістің туындауы әбден туындайтын мәселе сондықтан оны шешу үшін бізге басқа шешімдер керек сондықтан үлкен желілерде логикалық адрестеу қолданылады деп жазылған екен және де үлкен желілерді біз кішкентай сабнеттерге бөлеміз яғни түсінікті бүкіл компьютерлерді бүкіл құрылғыларды бір үлкен желіге қосып тастасақ ол жерде проблема туындайды оның барлығын қазір біз келесі сабақтарда жалпы осы желі негіздерімен танысу барысында қалай туындайтынын қалай шешетінін барлығымыз қазір талқылап көреміз келесі сабақтарда яғни біз үлкен желілерді кішкентай желілерге сабнеттерге бөлеміз сондықтан физикалық мак адрестен құтылып үлкен желілерде жұмыс жасау үшін бізге келесі деңгейдің протоколдары Network протоколы қажет депті және бұл желі протоколдары барлық операциялық жүйелерде алдын ала қалыпқа келтіріліп қойылады мысалы microsoft операциялық жүйесінде бұл жетілі протоколы қазір көрсетемін ол настройка жасалып қойған бізге қажетті ары қарай баптау жұмыстарын жасасақ болды екі компьютерді байланыстыру оңай іске асады және ең кең қолданылатын және ең кең танымал желі протоколы бұл tcp ip протоколы және бірден айту керек tcp ip бұл шын мәнінде бірнеше протоколдан тұратын стандарт стек деп айтамыз алайда сол протоколдың ішіндегі tcp яғни транспорт контроль протокол сондай ақ ip протокол өте үлкен роль ойнағандықтан бүкіл протоколдар жиынтығын tcp ip протоколдар жиынтығы деп атап кеткен оны көруге болады яғни қараңыздар tcp және udp basic протокол істейді және сол протоколдардың порттары оны википедия парақшасынан көрсек болады мен кішкене төмен қарай түсемін және қараңыздар бұл жерде порттың нөмері оның tcp порты және UDP порты екенін көріп отырмыз яғни порт дегенмен біз қазір кішкене таныс емеспіз алайда көріп отырғандарыңыздай бұл жерде tcp ip протоколында өте көптеген басқа да протоколдардың сондай ақ ол жерде шешімдердің бар екенін ескеру қажет және бірден айту керек ең үлкен желілер сондай ақ интернет осы ip протоколының арқасында қазіргі таңда жұмыс жасайды олай болса интернет протоколын бірінші талдайық және интернет протоколы бұл үшінші деңгейде жұмыс жасайтын протокол интернет протокол үшінші деңгейдегі network Layer-дегі PDU, яғни ақпараттың ең кішкентай бөлшегі пакет деп аталынады дейді және ә, пакет деп бір желімен мен екінші желінің арасындағы алмасан, алмасатын ақпарат бөлшегі осы пакет болып келеді tcp ip желісіндегі негізгі логикалық адрестеу протоколы осы интернет протокол дейді яғни бұл жаңа MAC адресі біз айтып кеттік ол физикалық жазылатын ақпарат және ол желі картасында құйылып жазылады дегенбіз оған біз төмен жағында келеді екен біз қараңыздар ip желідегі деректердің дұрыс мекенжайға баруына толық жауап береді яғни бүкіл әлемдегі мысалы ақш құрама штаттары немесе басқа да кез келген мемлекетте ресейде немесе өзбекстанда қырғызстанда кез келген компьютер болса және оның уникалды ip адресі болса біз осы интернет ең үлкен желіні қолданып сол компьютерге байланыс жасауға мүмкіндік аламыз ол мұны іске асыру үшін желідегі әрбір құрылға логикалық адрес немесе ip адрес береді дейді ip ді логикалық адрес деп атау себебі физикалық MAC адрестен ерекшелеу үшін дейді иә yeah, бұл түсінікті мысалы IP адрес логикалық адресті мен өзімнің компьютеріме жаза аламын сіз жаза аласыз сол сияқты оны ешқандай компаниядан ешқандай ұйымдардан бізге шешім қажет емес оны тек өзіміз мысалы жергілікті желіде ұйымның ішінде IP адресті еркін қолдануға мүмкіндік бар сондай ақ ip бұл dot decimal notation немесе нүктелік ондық санау деп аталынатын 4-8 биттік сандардан тұратын шешімді қолданылады және бұл жерде жазылыпты әрбір 8 биттік сан 0-ден 255-ке дейін болады енді 8 битте 255-ке дейін санды біз жаза аламыз оның неге олай екенін хекса десимал сондай ақ байнри десимал осы сабақтар сериясында түсіндіремін яғни 0-ден 255-ке дейін санды қолдану арқылы біз 4 бөлшектен тұратын IP адрес жасаймыз оның бірінші бөлігі мысалы 255-ке дейін келген сан болуы мүмкін тағы да келесі сан яғни мына жерде көріп отырғандарыңыз қарапайым ip ip адрестің мысалы яғни 10.10.10.1. 10, олай болса келесі слайдты көрейік және бұл жерде не жазылған екен бір сабнет бір желіде бірде екі ip адрес болмайды дейді ip адрес автоматты түрде пайда болмайды оны жүйелік администратор жасау керек яғни біз қандай да компьютерге құрылғыға ip адресті өзіміз беруіміз керек ол үшін енді автоматтандырылған мысалы протоколдар шешімдерде қолдану мүмкін алайда барлығы бәрібір бұл жерде айтқысы келіп отырғаны құрылғы ip адресті администраторлар баптау жұмысын жасайды логикалық адрестеудің жұмыс жасауына мүмкіндік беретін құрылғы яғни ip адрестердің бір құрылғыдан бір құрылғыға дұрыс жетілуін қамтамасыз ететін құрылғы роутер деп аталынады дейді және роутерлер әр сабнеттерді яғни бір бірімен байланысы жоқ желілерді біріктіреді оның қалай жұмысқа жұмысқа істейтінін келесі сабақтарда мен сіздерге түсіндіремін және ақпаратты тасымалдау үшін роутер MAC адресті емес логикалық ip адресті қолданылады яғни роутер осы үшінші деңгейде ip адрестермен жұмыс жасайтын құрылғы деп айтамыз TCP ip желісіндегі әрбір жүйенің екі ерекше идентификаторы болады демек олар MAC адрес сондай ақ ip адрес MAC адрес бұл network интерфейс карттағы чиптегі мөрленіп жазылады ал ip адрес логикалық мекен жай жүйенің бағдарламалық жасақтамасына жай сақталынады яғни қолмен біз операциялық жүйеге жаза саламыз сондай ақ төмен жақта көріп тұрғандарыңыз бұл осы пакеттің сұлбасы Пакетте деп отырғанымыз жаңа айтқандай ақпарат болады сондай ақ source IP адрес яғни қайдан шықты destination ip адрес қайда барады және сондай ақ қосымша ақпараттар бұл жерде берілген екен төмен жаққа түсетін болсам бұл жерде осы жаңағы қарастырған фрейм мен пакетті бір бірімен көруге болады яғни екінші деңгейдегі ақпараттың бөлшегін біз фрейм деп айтамыз дедік және оны біз көп жағдайда осы жергілікті желіде Ethernet технологиясын қолданғандықтан Ethernet фрейм деп айтып жатамыз ал үшінші деңгейдегі ақпараттың ең кішкентай бөлшегі ip пакет деп айтып жатамыз енді қараңыз мына жерде мысалы осы IP адрес сондай ақ қолданушының ақпараты болады ал фрейм оны өзіне инкапсуляция жасап яғни бұл жоғары жақтан келіп жатыр ғой енді соны фрейм желі картасындағы фрейм жасайтын технология өзіне инкапсуляция жасап ішіне мынаның барлығын өзіне салып алады және қосымша ақпараттарды біріктіру арқылы керекті құрылғыға жібереді яғни бұл жерде қазір инкапсуляция дегенді сабақтың соңында мен сіздерге тағы да бір рет түсіндіріп айтып кетемін олай болса келесі деңгейді қарастырайық және бізде келесі деңгей ол транспорт лейер және бұл жердің ең басты атқаратын қызметті сегменттеу және қайта құрастыру яғни ақпаратты кішкентай бөлшектерге бөледі және оны басқа компьютерде қайтадан құрастырады және бұл деңгейде басты жұмысты атқаратын ол бағдарлама немесе операциялық жүйе жасайды деп айта аламыз ал ақпаратты бөлшектеп бөлу ол сегментейшн немесе сегменттеу деп аталынады қабылдаушы құрылғы ақпаратты қайта құрастырады бұл reassembly немесе қайта жинастыру құрастыру дегенді білдіреді транспорт лейердің басты жұмысы пакеттің бір тасымалдау сеансында бір бағдарламаға байланысты болып жатқанын анықтау келген ақпараттың дұрыс жеткенін дәлелдеу және пакеттегі ақпараттарға байланысты деректерді қайтадан құрастыру дұрыс ақпаратты шығару яғни транспорт лейердің логикалық түрде алатын болсақ жалпы жұмысы аты айтып тұрғандай оңай енді оған кішкене кейін үңілеміз және де шын айтқанда ол ә, оншалықты оңай тірлік емес бірақ қарапайым былай оси моделінің негізінде қарастыратын болсақ бұл деңгейдің бұл лейердің басты жұмысы салыстырмалы түрде қарапайым яғни ол тасымалдау протоколы деректерді сегменттер немесе датаграммалар деп аталынатын бөлшектерге бөледі яғни ақпаратты дерек кішкентай бөлшектерге бөледі және ол тасымалдаушы протоколға байланысты аты осылай сегмент немесе датаграмм деп аталынады және әр сегментке реттік нөмірдің қандай да бір түрін береді дейді яғни осы ақпараттар кішкентай бөлшектерге бөлінеді қой олай болса әр қайсына, мысалы мынау бірінші сегмент мынау екінші сегмент мынау үшінші сегмент деп жазады және транспорт жасап оның барлығын кішкентай вагон десек мысалы кішкентай бөлшектерге бөледі және де ақпарат келесі компьютерге барған кезде сол нөмірлерге қарап дұрыс жиналуын қамтамасыз етеді ал енді датаграмм деп аталынатын осы деңгейдегі ақпараттың бөлшегінде реттік нөмір берілмейді себебі ол жаңағы ақпараттың дұрыс жеткізілуін қамтамасыз етуді талап етпейтін технологияларда мысалы войс а IP, ip немесе видео байланыстарда осы ақпарат пакеттерге номерлік санды бермей бірден лақтырып жібереді оған бізде келесі сабақтарда келеміз олай болса келесі деңгейді қарастырайық келесі деңгей бізде сешн лейер бұл бесінші деңгей сеанс деңгейі компьютерлер арасындағы диалогты яғни байланыстарды басқарады дейді ол жергілікті және қашықтағы қосымшалар арасында байланысты орнатады басқарады және тоқтатады дейді Session Layer толық дуплексті жартылай дуплекс немесе симплексті жұмыстарды қамтамасыз етеді және сеансты тексеру тоқтата тұру, қайта қосу және тоқтату процедураларын белгілейді дейді Осы моделінде бұл деңгей интернет протокол жиынтығындағы тасмалдау деңгейінде яғни TCP-ге TCP-ге қарастырылған сеансты жабу үшін жауап береді дейді бұл қабат сонымен қатар интернет протоколының жиынтығында қолданылмайтын сеансты тексеру және қалпына келтіру үшін жауап береді сеанс деңгейі әдетте қашықтықтағы процедураларды процедуралық шақыруларды қолданатын қолданбалы ортада нақты жүзеге асырады дейді енді достар бұл жерде көріп отырғандарыңыздай қазақ тіліндегі жазу кішкене қабылдауға оңай қиын болып тұрған сияқты жалпы жеңілдетіп оңай айтатын болсақ жалпы сессия лэйердің сесшн лейердің жұмысы осы біз мысалы каспи банкқа кіріп ол жерде өзіміздің балансты да тексеретін болсақ немесе бір досымызға ақша аударатын болсақ онда осы екі ақпарат алмасу осы жердегі операцияның барлығы бастан аяқ дұрыс жұмыс жасауын қамтамасыз ететін бұл сессиялық деңгей және де оның жұмысы осы мысалы сіздер телефондағы осы біраз қойып қойсаңыздар әрине каспи банк сессияны белгілі бір уақыттан кейін жауып ақпараттың ол жердегі информацияның берілуін қорғау мақсатында сессияны жауып сол сияқты мысалы үлкен ұйымдарда фiйreволдар арнайы қорғаныс құралдары қолданылады сол жерде мысалы компанияның ішіндегі адамдар сыртқы бір интернеттегі серверге байланыс жасаса осы екі құрылғының арасында сессия пайда болды дейміз яғни сессияның басты жұмысы осы ә, қашан барлық іс әрекеттің ақпарат алмасудың басталатынын және оның қашан тоқтайтынын қайта қосылатынын осы процедураларды белгілейтінін айтқысы келіп отыр келесі деңгей бізде presentation layer немесе алтыншы деңгей бұл деңгей қолданбалы және желілік форматтар арасында аударма жасау арқылы мәліметтерді ұсынудан тәуелсіздікті қамтамасыз етеді дейді білесіздер ме бұл жерде мына басқа ақпараттарға ешқандай назар аудармаңыздар тек белгіленіп кеткен ақпаратты оқиық қараңыздар презентация деңгейі мәліметтерді application Layer қабылдайтын түрге айналдырады яғни бұл презентация деңгейінің басты жұмысы application layer жоғары деңгейде ақпараттың дұрыс көрсетілуін қамтамасыз ету дейді және достар сабақтың басында айтып кеткендей осы деңгейі бұл тұжырымдамалық жұмыс жасау стандартын белгілейтін осындай абстракциялық деңгей деп айтқанбыз және де презентация деңгейі нақты былай жұмыс жасау керек деген ешқандай ол жерде заңның жоқ екенін айтқым келеді енді application layer деп отырғанымыз бұл өте оңай болуы мүмкін мысалы менің алдымдағы Google Chrome браузері сондай ақ Windows Mail, сол сияқты қосымшалар осы 6 алтыншы деңгей application лэйерде жұмыс жасайды және бұл деңгейде жұмыс жасайтын бағдарламаларда қосымшаларда шифрлау пайдаланушының аутентификациясы және мәліметтер көрінісін бақырал, бақылау құралдары сияқты қосымша функциялар болуы мүмкін дейді бірақ бұл функциялар берілген қосымшаларға тән дейді яғни әр жеке құрылғының қосымшаның бағдарламаның өзінің жұмыс жасау принципі бар екені түсінікті бірақ бір нәрсені есте нақты сақтау керек яғни қараңыздар бірақ есте сақтайтын нәрсе application layer бұл бағдарламаларға қосымшаларға тікелей мүлдем байланысы жоқ дейді яғни application layer осы жердегі google Chrome ға жалпы жұмыс жасауын сипаттап тұрғанымен дәл осы бағдарлама қосымшаға ешқандай қатысы жоқ бұл операциялық жүйедегі желімен жұмыс жасай алатын қосымшалардың бағдарламалардың коды ретінде келеді дейді яғни коды туралы болып келеді енді түсінікті бүгінгі таңдағы көп деген application қосымшалардың барлығы интернетпен жұмыс жасайды мысалы осы қарапайым Google браузер немесе почта оқуға арналған қосымшалар сондай ақ мысалы жаңа барлығымыз білетін қолданатын каспидің каспи гол деп аталынатын қосымшасы компьютердегі немесе телефондағы ол да осы желілермен жұмыс жасайды яғни интернетке қосылу арқылы біз банктегі өзіміздің счетымызды тексереміз осындай жұмыстардың барлығы төменгі деңгейдегі кодтары жұмыс жасауын қамтамасыз ететін api немесе application programming interface деп аталынатын осындай бір кодтар бар төменгі деңгейдегі сол кодтардың желімен жұмыс жасауын application layer алтыншы деңгей қамтамасыз етеді олай болса достар былай жасайық мен сабақты осы жерден тоқтатайын және екінші бөлігінде біз осы барлық деңгейді практикалық шын өмірде көру мәселесін қарастырайық